Армысыздар, ардақты ағайын, студияда сіздермен бірге Берді Мұрат Баймұқан. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Егістік науқаны таяп қалғанда Қызылжар ауданының әкімдігі аграрийді тығырыққа тіреді. Өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов аудан әкімдігінің жұмысын сынға алды. Қар күрт ерісе, облыстағы 85 елді мекенге су кіруі мүмкін. Өңірдің бас құтқарушысы Рамиль Камалов тасқынға қатысты ахуалды баян етті. Ораза ұстағандар нені ескергені жөн? Дін өкілдері Рамазан айы алдында тұрғындардың сұрақтарына жауап берді. Минералды тыңайтқыш сіңірілді, жаңа трактор мен комбайн алынды. Алайда егістік науқанын өткізетін жер жоқ. Қызылжар ауданының аграрийі көктемгі дала жұмыстары басталар шақта алқаптарынан айырылып қалуы мүмкін. Мәселемен Вруир Геворкян облыс әкімі Құмар Ақсақаловқа жүгінді. Аймақ басшысының қоғамдық қабылдауында үш азаматтың базынасы тыңдалды. Толығырақ әріптесім Эльмира Сәдуақасова баяндасын. Алғаш болып Есіл ауданнан онлайн байланыс арқылы облыс әкіміне Асқар Нұғыманов жүгінді. Петровка селосының тұрғыны Салыпинская серіктестігіндегі жерін қайтармақ ниетте. Себебі былтыр агроқұрылым пайды кешеуілдетіп төлепті. Бірақ кәсіпкер азаматтың үлесін бермей отыр. Мәселені аудан әкімі Медет Оспанов түсіндіріп берді. Бүгінгі күні Туа Сталыпинский деген шаруашылықта 2,5 мың гектар жер, соның ішінде 1944 гектар егістік жер. Осы егістік жерлерді 2020 жылы кредиторлық берешекке байланысты банкротный управляющийға берілген. Банкротный управляющий Гусейнов атты азамат 2021 жылы 9 июль күні сатқан кезде 67 миллион теңгеге келісім шарт қол қойылған 2021 жылы. Аукцион арқылы жерді Петропавл қаласының тұрғыны сатып алыпты. Аграрий селоға көшіп, егістікпен мықтап айналысуға дайын. Былтыр кәсіпкер әр пай үшін 3,5 центнер астық берген. Биыл көрсеткішті кемінде 5 центнерге жеткізбек. Сондықтан уайымдауға негіз жоқ, дейді Медет Оспанов. Ал Қызылжар ауданының тұрғыны Вруир Геворкянның жағдайы күрделірек. Азаматтың 130 гектарға жуық жері бар. Алайда диқан тең жартысынан айырылып қалуы мүмкін. Алқап аграрийге осыдан 5 жыл бұрын көкөніс шаруашылығы үшін уақытша пайдалануға берілген. Мерзім ақпан айында аяқталыпты. Оны созуға 2018-де жер кодексіне енгізілген өзгеріс мүмкіндік бермей отыр. 18-да май месяце он действует на сегодняшний день. 2018 жылдың маусымынан бастап көкөніс шаруашылығына 1 гектардан астам жер берілмейді. Сондықтан келісім шарт мерзімін ұзартуға мүмкіндік жоқ. Алқаптарды фермерлік қожалық санатына өткізіп, конкурсқа қоюға жет. Жер байқауды жеңіп алған адамға беріледі. Байқауда Вруир Геворкян жеңіске жетуі тиіс, ақ себебі жерді өңдейді, минералдық тыңайтқыш сіңіреді, Петровка селосына да көмегін аямайды. Бұл жаңа трактор мен комбайнда сатып алыпты. Бірақ жердің конкурсын Қызылжар ауданының әкімдігі маусым айының соңына белгілепті. Егістік науқаны таяп қалғанда бұл ақылға қонымсыз әрекет, деді Құмар Ақсақалов. Это ваша проблема районного акимата. Бұл аудандық әкімдіктің проблемасы. Жерге қатысты конкурстарды қыс мезгілінде, тым құрғанда көктемде өткізу керек. Ал жазда ұйымдастыру деген сұмдық. Аграрий қазір сендерге сеніп бидай егеді. Ал конкурсты басқа адам жеңіп алса ше. Сонда күзде өнімді сол адам жинай ма? Бұл өте қарапайым дүние ғой. Кәсіпкерді тығырыққа тірегендеріңіз не? Керісінше, көмектесулеріңіз қажет қой. Құмар Ақсақалов Қызылжар ауданының әкімдігіне аграрийге көмек көрсетуді тапсырды. Атқамнерлер кәсіпкердің жерін иесіз деп танып, бір жылға пайдалануға мүмкіндік береді. Ал жазға белгіленген конкурсты орақ науқаны аяқталғанда жүргізбек. Мұндай жағдайға Вруир Геворкяннан бөлек тағы бірнеше азамат тап болған. Аймақ басшысы мәселенің жіті зерттелетінін жеткізді. Соңғы болып өңір жетекшісіне қала тұрғыны Иван Насонов жүгінді. Қария Жасүркен ықшам ауданындағы жер үйінің үнемі су астында қалатынын айтып шағымданды. Кінәлі деп Қызылжар су серіктестігін танып отыр. Полистер жағдайды бүгін ертең түзейтіндіктерін айтты. Кәсіпорынның басшысы Жеңіс Сұлтанов мәселені өз бақылауына алмақ. Эльмира Сыдуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Өңірде тасқынға қатысты ахуал тұрақты, жағдай бақылауда. Күн райы мың құбылса да әжеп тәуір қар еріп қалды. Әзірге бірде бір үйді қызыл су басқан жоқ. Облыстың бас құтқарушысы Рамиль Камалов елдің төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильинге берген онлайн есебінде осылай деп баяндады. Сюжетке назар салайық. Бұл кадрлар Атырау облысында түсірілген Сағыз ауылындағы көрініс. Кеше Ноғайты өзені арнасынан асып 6000-нан астам адам тұратын ауылға су кірген. Қауіп төнген 24 үйдің тұрғыны қауіпсіз жерге көшіріліпті. Бұл Қазақстанда судың тасуы бойынша тіркелген биылғы бірінші жағдай.
Сегодня ночью мы проводили предварительную эвакуацию около 5. Бүгін түнде Атырау облысындағы Сағыз ауылынан 50-ге жуық адамды эвакуацияладық. Дер кезінде жүргізілген құтқару шараларының нәтижесінде бірде-бір үйге су кірген жоқ. Баспана иелері өз үйлеріне қайта оралды. Оларға ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Ал ел көлеміндегі жағдайға келетін болсақ, бүгінде Қазақстанның орталық бөлігі мен солтүстік аймағында қар тез еріп жатыр. Мұндай құбылыс су тасқынын туғызуы мүмкін. Орталық коммуникациялар қызметі алаңында өткен тікелей эфирге тасқын қаупі жоғары болып тұрған үш облыстың бас құтқарушылары қатысып, министрге аймақтағы жағдай туралы есеп берді. Соның бірі солтүстік Қазақстан облысы. Рамиль Камалов өңірде ахуал әзірге тұрақты деді. Мамандар өзен көлдерге тәулігіне 24 сағат бойы мониторинг жүргізіп, судың деңгейіне бақылау жүргізіп жатыр. Следующей неделе. Синоптиктердің болжауынша келесі аптадан бастап күн күрт жылайды. Өңірдегі өзен көлдердің деңгейі жоғарылап, қауіп төндіруі мүмкін. Биыл Есіл өзеніндегі ылғалы қоры былтырғыға қарағанда 25%-ға аз. Сергеев және Петропавл су қоймаларына келетін болсақ, нысандар штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Қазіргі таңда Сергеев су қоймасының толымдылығы 75%-ді құрады. Егер күн күрт жылып, қар бірден жаппай ерісе, бірқатар елді мекенді су басу қауіпі туындайды. Осы орайда Айыртау мен Ғабит Мүсірепов аудандарында жағдай күрделене түсуі мүмкін. Мамандар апаттың алдын алу үшін әзірлік жұмыстарына әуел бастан кіріскен екен. Су басу қауіпі жоғары жерлерге құтқарушылар тобы мен арнайы техника жеткізілген. В целом, зоне риска у нас находится 85 населенных пунктов. 85 елді мекен ерекше бақылауға алынды. Ол ауылдарда 6000-нан астам адам тұрады. Қызыл судың бас көтеруіне жол бермес үшін тиісті шаралар қолға алынды. Біз қауырт маусымға сақадай сай отырмыз. Егер де өңірде төтенше жағдай бола қалса, 130-дан астам ауыр техника, 5 жүзу құралы және 85 мотопомпа дайын тұр. Инертті материал да жеткілікті. Облыс орталығына тоқталатын болсақ, бүгінде Заречный кенті мен Тепличное жылдағыдай су басу қаупы жоғары аймаққа кіреді. Осы ретте құтқарушылар күн сайын тұрғындармен тілдесіп, профилактикалық іс-шаралар жүргізіп жатыр. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Көктемгі тасқын кезінде ауыз судың сапасына мән беріңіз. Облыстық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің мамандары өңір тұрғындарын қауіпсіздік шараларын ерекше қаперде ұстауға шақырады. Себебі қазіргі таңда еріген қар суы жан жаққа жайылып, жер асты су алынатын қоғамдық құдықтарға құйылуы мүмкін. Нәтижесінде су түрлі органикалық қалдықтармен және химиялық заттармен ластануы ықтимал. Ал оны тұтынған адам инфекциялық ауруларға шалдығуы әбден мүмкін. Осы орайда сала өкілдерінің ақыл кеңесіне құлақ түріңіздер. Жергілікті департаменттің бөлім басшысы Гүлнар Жақсылықова қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін бірінші кезекте тіршілік көз алынатын орындарда профилактикалық тазалау және дезинфекция жүргізу қажет дейді. Екіншіден олардың маңайын артық заттардан арылтып, айналасын бірнеше мәрте қоршап қойған жөн. Құдықтардың жан-жағын қақпағын қалыпқа келтіргенде артық етпейді. Тағы суды бір шелекпен ғана тартып алып, тұтынған маңызды. Бұл да инфекцияның таралуына жол бермейді. Заболеваемости, связанной с недоброкачественной пищей, питьевой водой в период паводка не было. Былтыр өңіріміздегі құдықтарға ерген қар суының құйылуы және адамдардың инфекциялық ауруларға шалдығуы тіркелген жоқ. Дегенмен босаңсуға болмайды. Қазір қандай елді мекенде, қандай ахуал қалыптасқан дөп басып айта алмаймыз. Бұл іске төтенше жағдайлар департаменті жауапты. Ал егер ауыл тұрғындары өздері тұтынатын судан күмәндансе, ақылы негізде сараптама жасата алады. Қазақстанда соңғы тәулікте коронавирус инфекциясын 21 адам жұқтырған. Олардың басым бөлігі Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларының тұрғындары. Солтүстік Қазақстанда бірде бір жағдай тіркелген жоқ. Жалпы COVID-19 бойынша ахуал күллі әлем бойынша түзеліп келеді. Толығырақ келесі бейне материалда. Коронавирус бойынша әлемдегі жағдай біртіндеп оңалып келеді. Сингапурде вакцина алған және ПТР нәтижесі оң болып шыққан туристерге кіруге мүмкіндік беріліп отыр. Бұрынғыдай экспресс-тест жасатып, карантинде отыру міндет емес. Мемлекет билігі өз тұрғындары үшін де шектеу шараларын жеңілдетті. Далада енді маскасы серуендеуге және топтасып жүруге болады. Ал Францияға барамын дегендер үшін вакцинация паспорты да қажет емес. Тұрғындар мен туристер үшін барлық дәмхана, мейрамхана, кинотеатр мен театрлардың есігі ашық. Ұшақ және поезбен де еркін қатынауға болады. Өткен аптада маска режимі де алынып тасталды. Бетпердені тек қоғамдық көлікке отырғанда кию керек. Әзірге денсаулық сақтау ұйымдары мүгедектер мен қарттар үйіне кіру үшін санитарлық паспорттың болуы міндетті. Сондай-ақ емдеу мекемелеріндегі мамандар вакцинациядан толық өтулері тиіс. Елдегі эпидемиологиялық жағдай түзелгендіктен туристерге арналған шектеу шаралары өз күшін жойды. Маска тағусынды санитарлық талаптардан Венгрияда бас тартып отыр. Бұл вакцинация науқанының нәтижесі. Венгриялықтардың 70%-ында коронавирусқа қарсы иммунитет қалыптасқан. Сондай-ақ 4 миллионға жуық адам ревакцинациядан өткен. Эльмира Садуақасова, муниципалдық телеарна.
Қалалық емханалардың бірінде вакциналушылардың қатары сиреген. Дәрігерлер мұны санитарлық ережелердің жеңілдетілуімен байланыстырып отыр. Вакцинаның түр-түрі бар, көлемі жеткілікті. Мамандар қоғам арасынан әлі кете қоймаған коронавирусқа шалдығып қалмау үшін екпе алуға кеңес береді. Қазір екінші қалалық емханаға вакцина салдырту үшін күніне 10-15 адам келеді екен. Ал ревакцинациядан 35-40 адам өтеді. Оның өзінде коронавируспен ауырған немесе туыстары індеттен қаза тапқан жандар ғана жүгінеді дейді дәрігерлер. Люди многие уже отказываются даже. Иммундаудан өту үшін бізге келетін жандардың қатары сиреді. Қоңырау шалып вакцинацияға шақырған кезде екпенің не қажеті бар? Шектеулер алынып тасталған жоқ па деп айтады. Осылай вакцинациядан бас тартады. Келушілер аз болса да, емханада екпе егу науқаны жалғасып жатыр. Емдеу мекемесінде 80 мыңға жуық Петропавлдық тіркеуде тұрса, бүгінде соның 40 мыңы екпенің алғашқы компонентін қабылдаған. Ал 10 мыңнан астам тұрғын ревакцинациядан өткен. Привычных пунктов у нас сейчас 3. Емхананың қала бойынша 3 екпе егу пункті жұмыс істеп тұр. Сондай-ақ көшпелі бригадамыз бар. Препараттар жеткілікті. Вакциналауда Верацел, Файзер екпелері қойылады. Ал ревакцинация үшін Верацел, Файзер және Казвак қолданылады. Қазіргі уақытта емханада тіркеуде тұрған 3 адам коронавирустық инфекцияға шалдыққан екен. Бәрі дерттің жеңіл түрімен сырқаттанған. Науқастар үйлерінде жатып, ем қабылдауда. Жағдайларын дәрігерлер бақылап отырады. Алдияр Айтбаев, Александр Янсын, муниципалдық телеарна. Елімізде жастар тәжірибесі мен алғашқы жұмыс орны жобаларына қатысу уақыт өзгерді. Енді қыз жігіттер аталған жобалар аясында 12 ай мен 1,5 жылдың көлемінде жұмыс істей алады. Биылдан бастап оларға төленетін жалақы да өспек. Сонымен қатар зейнеталды жастағы жандар үшін биыл күміс жас жобасы іске қосылыпты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Өңірде жастарды жұмыспен қамтуға арналған қос жоба бар. Олар жастар тәжірибесі мен алғашқы жұмыс орны жобалары. Соңғы аталғаны 2 жыл бұрын іске қосылған. Бастама аясында оқуды тәмамдаған қыз-жігіттер өз мамандықтары бойынша жұмыс орналасып, білікті мамандардың нұсқауымен 18 ай бойы тәжірибе жинақтайды. Осылай ары қарай істерін жалғастырып әкете береді. Жобаға қатысқан жандарға төленетін жалақы көлемі былтыр 58 мың теңге болған екен. Биыл бұл сома өсті. Биыл жастар тәжірибесі мен алғашқы жұмыс орны жобаларына қатысушыларға төленетін жалақы 30 айлық есептік көрсеткішке дейін өсті. Енді қыз жігіттердің айлық еңбекақысы 91 мың теңге болады. Аталған қос жобаға қатысу мерзімдері де ұзарды. Мемлекеттік қолдау аясында жұмыс орналасқан жандар 12 айдан 1,5 жылдың көлемінде әрі жұмыс істеп, әрі тәжірибе жинақтайды. Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы бөлімінің бас маманы Әсел Дәулетованың сөзінше, былтыр 80-ге жуық жас мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көрген. Олар түрлі өндіріс ошақтары мен мемлекеттік мекемелерге қызмет орналасыпты. Аға буын өкілдері де назардан тыс қалмайды. У нас реализуется проект «Серебряный возраст». Биылдан бастап зейнеталды жастағы жұмыссыз жүрген жандар күміс жас жобасы аясында екі қолға бір күрек табалады. Жобаға зейнетке шығуларына 2 жыл қалған азаматтар қатысалады. Қызметке орналасқан соң оларға 91 мың теңгеден аса жалақы төленеді. Қазір аталған жоба аясында өтініштерді қабылдау жүріп жатыр. Мемлекеттік қолдаудан үмітті тұрғындар халықты жұмыспен қамту орталығына жүгінуі керек. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Құлшылық пен кешірім айы. 12 айдың султаны саналатын Рамазанға да жақындап қалдық. Алдағы сенбіден бастап мұсылман қауымы 5 парыздың бірін орындауға кіріседі. Осынау жауапты кезеңде нені ескерген жөн? Ораза бұзылса не істеу керек? Осы және өзге де сұрақтарға өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында өткен брифингіде дін өкілдері жауап берді. Ертең ақшам намазынан кейін мұсылман қауымы ниеттеніп, 2 сәуірден бастап ораза ұстайды. Бір ай бойы ағайын ас-судан тыйылып, бойын жамандық атаулыдан алыс ұстап, жақсылық жасауға асығады. Осылайша асыл дініміздегі 5 парыздың 3-сін орындайды. Ораза Рамазан айы мейірімділіктің, қайырымдылықтың, сабырлықтың, кешірімділіктің, тақвалықтың және нәпсі тәрбиелеу, өз-өзіңе есеп беру айы. Осымен қатар Рамазан айы тақвалық пен тәрбие ретінде байыпталады. Рамазан айлардың султаны, күнәлардың кешірілетін, мың айдан да хайырлы түні бар, шоқтығы биік ай. Биыл қадыр түні сәуірдің 27-сінен 28-іне қараған түні деп бекітілді. Ал оразаның соңғы күні 1 мамыр. Пітір садақаның биылғы мөлшері 500 теңгені құрап отыр. Бұл еліміздегі екі келі ұнның орташа бағасы. Пітір садақа басқа да өнім түрлерімен беріледі, құрманмен де беруге болады, сол секілді мейізбен де беруге болады. Енді бірақ бізде енді осы қазіргі уақытта тұрмыс тіршілікке қажетті ең бір азық түліктердің бір ол ұн болғандықтан сол ұнға тірелдік. Брифинг барысында дін өкілдері келіп түскен сұрақтарға да жауап берді. Ауыз бекітуге ниетті азаматтар ораза қандай жағдайда бұзылмайды деген сұрақты жиі қойды. Ауыз бекітіп
бекітіп жүріп, ұмытып ішіп қойса, осы кезде ораза бұзылмайды екен. Яғни ішіп қойған еске түскен уақыттан бастап, ол кісі ішіп-жеуін тоқтату керек, Рамазан айының оразасын ары қарай жалғастырады. Құлаққа су кіру, ода оразан бұзбайды екен. Одан кейін топырақ, шаң, ұнның тозаңы, қардың ұшқыны, жауының тамшылары ауызға еріксіз кіріп кетсе, ол жерде ораза бұзылмайды. Қан алдыру немесе сүлік салдыру, ода оразан бұзбайды. Көзге құлаққа дәрі тамызу, ода оразан бұзбайды екен. Темекі шеккен, насабайатқан және құрамында нәрлі заттар бар сұйықтықты ине арқылы қабылдауда ауыз бекіту ережесіне қайшы. Бұл қағидаларды ескермеген адам 60 күн бойы үздіксіз ораза ұстауға немесе 60 кедей адамды тамақтандыруға міндеттеледі. Бердімұрат Баймұқан, Алдияр Айтбаев, Михаил Казачеев, муниципалдық телеарна. Жарқ жұрқ еткен костюм, әсем әуен мен күрделі элементтер. Петропавлда көркем гимнастикадан ашық облыстық турнир өтті. Екі күнге жалғасқан жарыста 187 жеткіншек бақ пен бат таластырды. Спортшылардың өнерін Самал Жүнісова тамашалап қайтты. Жаннұр Жамбыл көркем гимнастикамен 5 жыл шұғылданады. Бұл спорт түрімен айналысуды мектептегі секциядан бастаған екен. Ерекше қабілетін байқаған бапкері бұнымен кәсіби түрде айналысуға кеңес берген. Это было очень много, и мое первое соревнование. Бұрын жүлделі орын алып жүретінмін, бүгін қобалжып тұрмын. Жақсы нәтиже көрсетемін деп ойлаймын. Болашақта биік шыңдардан көрінгім келеді. Жарыстың бәсекелестік атмосферасы сезіліп тұр. Мұнда қатысушылар дайындықтарын пысықтап жатыр. Көркем гимнастикамен 6 жыл айналысамын. Бүгінгі сайыста бапкерім жақсы нәтиже көрсеттің деді. Алайда әлі де шыңдала түсуім керек. Турнирге 180-нен астам жеткінші қатысты. Олардың арасында спорт шеберлері де бар. Бүгін алтауы бұл атаққа лайықты екендігін дәлелдеді. Екі күнге жалғасқан турнирде нәзік жандылар жеке және топты бағдарлама бойынша өнер көрсетті. Сейчас поменялись правила соревнований. Биыл жарыс ережелері өзгерді. Төрешілер саны көбейді. Кейбіреулері спортшының техникасын бағаласа, ал басқалары іс-қимылдың орындалуын бағалайды. Жарыс соңында үздік гимнастшылар бірнеше категория бойынша анықталды. Үздік үштікке енгендер алдағы уақытта республикалық деңгейде өтетін сайыстарға қатысады. Самал Жүнісова, Азамат Баймұқан, муниципалдық телеарна. Құрметті ағайын, бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.